Сәлем халайық. Ертеде деп бастасың, ешкі жүні көрпеде. Бұл тез мультик. Бүгін мен Қызыл панданың оқиғасын айтып берем. Мэйлин 13 жастағы жасөспірім. Ол өзінің бабасы Сунийдің құрметіне салынған ғибадатханаға қарап, анасы Мин қызын мақтан ету үшін оның көңіліне шығуға тырысады. Мэйлин, Мириам, Прия және Эбби төртеуі Фотаун тобының жанкүйерлері. Мэйлин көшеде қолымен тұруға ұялмайды. Мектептен кейін олар күнде Девон деген бала кассир болып жұмыс істейтін жергілікті дүкенге кіреді. Кейін кешке әкесі Дзин тамақ пісіріп жатқанда, Мэйлин Фотаун тобының концерт қоятынын біліп қатты қуанады. Кешкі астан кейін қыз Девонның суретін салуда. Сосын анасы кеп қап, төсектің астында жатқан қыздың блокнотын көріп қояды. Анасы суреттерін бәрін көрді. Әйел баланы танып, сол дүкенге аттануды шешеді. Ол балаға кеп суреттерді көрсетіп, қызынан аулақ жүр дейді. Үйге келгенде қыз анасы оны масқаралағанына әлі де сене алмай жатыр. Ол жынданып, бұл ешқашан қайталанбас дейді де ұйықтауға жатады. Ол түсінде Фотаун мен Девон және ғибадатхана бар қорқынышты түс көреді. Ол таңертең оянып, өзінің қызыл пандаға айналып кеткенін байқайды. Ол абдырап ұйықтауым керек, сол кезде бәрі орнына келеді деп ойлайды. Ақырындап қыз сабасына түсіп, панда жоғала бастайды. Тек шашы қызғылт түсті болып қалып қалады. Ол шашын көрсетпеу үшін шапқа киіп алады. Мектепте ол сабырлы болуға тырысады. Әйтпесе пандаға айналып кетеді ғой енді. Мектепте оның класстасы Тайлер қыздың бағанағы суреттерін барлық жаққа жабыстырып тастапты сұмырай. Мэйлин сабасына түсіп сыныбына барады. Бір кезде анасы кеп күзетшімен төбелесіп, содан Мэйлин қызыл пандаға айналды. Панда қашты. Оқушылар аңқайып оны көрмей қалды. Анасынан басқа. Ол мектептен қашып, өзі шошып, адамдарды қорқытты. Анасы мәшинемен. Сосын анасы үйге келсе, Мэйлин одан бұрын кебапты жаяу болса да. Әкесі мен анасы оған олардың отбасындағы барлық әйелдердің алыстағы ата-бабаларының арқасында өзгеру қабілеті бар екен. Ал қызыл панданың рухын денеден шығарып, бойтұмарға қамауға болатынын түсіндіреді. Бірақ ол рәсімді Қызыл ай түні орындау керек. Келесі Қызыл ай 1 айдан кейін туады. Оғанға дейін қызға өзін ұстау қажет. Бірақ ол жылап қайтадан пандаға айналды. Келесі күні Мэйлин панда жоғалсын деп бар күшін салып жатқанда, оған құрбылар келеді. Мэйлин оларды үйге кіргізіп құшақтай жөнеледі. Таңғаларлығы, Прия мен Эбби құрбысының жаңа келбетіне қуанып, оның өте сүйкімді екенін айтады. Мириам не болғанын сұрайды. Мэйлин бәрін түсіндіріп айтып, көңілі түсіп кеткенде, құрбылар оны жандандырып, сүйікті әнін айтып, квартирник концерт қояды. Көңілі жайдарлы Мэйлин адамға айналды. Осы кезде қыз эмоциясын бақылауда ұстағанын байқап, енді концертке бара алатын болдым деп қуанады. Сосын ол ата-анасына эмоциясын ұстай алатынын айтып тексеруді сұрайды. Олар қызға эмоция шақыратын суреттерді көрсетуде. Қыз өзінің эмоциясын бақылауда ұстайды. Сосын әкесі бір қорап кішкентай сүйкімді мысықтарды алып келеді. Қыз әрең шыдауда. Бірақ ол жақсы көретін құрбыларын елестетіп, сабырлы бола қалады. Ата-анасы таңғалған кезде Мэйлин осы сәтті пайдаланып концертке жіберуді өтінеді. Бірақ анасы оның концертте эмоциясын ұстай алмайды деп ойлап, рұқсатын бермейді. Қыз тыңдағандарыңа рахмет деп заттарын жинап кетіп қалады. Сосын Минға анасы звондап, Мэйлиннің пандасын жаңалықтардан көрдім, мен сендерге келем деп хабарлайды. Келесі күні мектепте дене шынықтыру сабағы өтіп жатыр. Тайлер Мэйлиннің жынына тиеді. Құрбылары қызды сабырға шақырып, әрқайсысы $200 тұратын билет алуымыз керек дейді. Сосын ол пандаға айналған кезде басқа қыздар оны көріп қояды. Бірақ оларға ұнапты. Сосын олар панданы қолданып бизнес жасап, ақша таба бастайды. Алайда әлі $100 жетпейді. Сол кезде Тайлер пайда болып, туған күнінде панда болып келуді сұрайды. Мэйлин бірден жоқ дейді. Бірақ бала келген үшін төлейтін айтқанда, қыз $200 деп, олар мәмілеге келеді. Қыз қосымша сабаққа кеттім деп кетіп баратқанда, анасы мен де барам дейді. Мэйлиннің нағашы апасы кепті. Вечеринкада оны күтіп отыр. Нағашы апасы қызға кеп, құбыжығыңды шығара берме, әйтпесе ол күшейіп, одан құтылу қиынға соғады дейді. Сөйтіп қыз көрпенің астына ойыншықтарды тығып, панда болып емес, панданың киімін киіп барады. Құрбыларының концертке бара алмаймыз енді деп настроенсін әскеге түскен көрген Мэйлин пандаға айналып, бәрін қуантып шулатады. Алайда радиодан Фотаунның концерті тура рәсім жасайтын күні болатын хабарлауда. Сол мезетте анасы оның төсекте жоқ екенін байқайды. Мэйлин онсыз да жынданып тұрғанда, Тайлер қонақтардың көңілін көтер, анаң сияқты біртүрлі екенсің дейді. Мэйлин оны бас салады. Қонақтар шошып кеткен, Тайлер жылап жатыр. Анасы Мэйлиннің құрбыларына, қызымнан аулақ жүріңдер дейді. Бір аптадан кейін концерт басталады. Мэйлиннің әкесі қыздың видео жазбасын көреді. Әкесі қызына кеп, анасының пандасы үлкен болғанын айтуда. Мэйлин панданы қалдырғысы келеді, бірақ ол оны құбыжық деп санағанын қаламайды. Сол кезде анасы кеп, жүріңдер шай ішеміз дейді.
Әрине бұл қалжың. Ол рәсімге шақырды. Қыз ортада, аспанда қызылай. Қыз астралға кіріп, арғы апасы Суниді көреді. Мэйлин Суни жасаған айнаның кесіп өтпек болғанда, ол панда болған кездегі барлық жақсы сәттерді есіне алып, оған оралуды шешеді. Оған рәсімді қайта бастайық дейді. Бірақ Мэйлин панданы қалдырғысы келетінін айтып, кеткісі келеді. Бәрі оған жабысқан соң панда оларды лақтырып жібереді. Содан анасының панда сақталған тұмары сынып, ол да пандаға айналатын болды енді. Мэйлин тез-тез концертке жетеді. Панда анасы да келатыр. Қыз құрбыларынан кешірім сұрап, олар құшақтасып бірге концерт көруде. Сосын концертке анасы кеп, бәрін шошытады. Қыздың туысқандары да кепті. Тізін Миннің айналасына шеңбер сызуда. Мин қызын ұстап алды. Мэйлин анасы фотоның белгісін бұзғаннан ашуланып пандаға айналады. Мэйлин оның назарын аударғанда, басқалары рәсімді бастайын деп жатыр. Мэйлин кішкентай тұштақай болғанына қарамастан, ол басымен анасын ұрып құлатады. Бірақ оның денесі шеңберден шығып кеткен. Мэйлинға көмектесу үшін нағашы апасы мен оның туыстары тұмарларын сындырып, пандаға айналып, анасын шеңбердің ішіне кіргізу үшін тартады. Алайда рәсім әні ақырын естілген соң, Мэйлиннің құрбылары мен фотоун ән айтып рәсімді іске қосады. Онда Мэйлин жас анасын кездестіреді. Ол қыздың нағашы апасын ренжіткеніне өкініп жылауда. Қыз анасын жұбатып, порталға сүйрейді. Онда бәрі жиналыпты. Мин қыздың нағашы апасынан кешірім сұрайды. Кейін Мэйлиннен басқасының барлығы порталды кесіп өтеді. Қызды Сунидің рухы шығарып салады. Мэйлин анасымен ғибадатханада жұмыс істеуді жалғастырып, көптеген келушілерді сонда тартады. Жағдай жаман емес. Осылай жалғаса берсе, қиратқан жерлерді қалпына келтіруге жетерлік ақша жиналар. Енді оның анасы қыздың достарымен караокеға баруына қарсы емес. Тіпті оларды кешкі асқа шақырды. Ақырында Мэйлин әр адамның ішінде жыртқыш аң болатынын түсініп, өзінікін сыртқа шығаруды шешті. Осылай достар, эмоцияларыңды тым көп өздеріңді ұстамаңдар. Әйтпесе осындай панда болып кетесіңдер. Соңына дейін көргендеріңе рахмет. Подписаться кнопкасын басып, арнаға жазылуды ұмытпа.